Салтанат Шынтайқызы 20 жылдан аса өсімдіктерді зерттеумен айналысып келеді. Ол бір топ ғалымдармен бірге Бразилия мен Парагвайда өсетін көп жылдық стевия жапырағынан тәттілер дайындап, қант диабетіне шалдыққан адамдарға көмектесуді қолға алған. Біздің Қазақстанда, яғни Алматы қаласындағы өсімдіктер биотехнология және биоинженериясы институтында биология ғылымдарының доктор профессор Бәтірбек Ашымбеш Сәрсенбаевтың бастамасымен, сондай биология ғылымдарының доктор профессор академик Ізбасар Әкімбаевтың бастамаларымен осы стевия өсімдігі зерттелген болатын. Зерттеу жұмысының негізгі мақсаты бастапқыда осы өсімдікті Қазақстанның экологиялық жағдайларына интродукциялау болып табылған. Салтанат Шынтайқызы стевиядан қытырлақ нан, құрт, мәнпәси дайындауды патенттеген. Бүгінде қант диабетімен ауыратын адамдардан тапсырыс көп. Бізге стевиядан жасалған құрттың технологиясын көрсетті. Бұндағы бір ерекшелігі, бұнда термиялық өңдеуді қажет етпейді. Яғни өнімнің құрамындағы барлық заттар ешқандай өзгеріссіз ағзаға табиғи қалпында түседі. Ол үшін сүзбені аламыз, одан кейін міндетті түрде стевия, одан кейін құрғатылған жеміс, мұнда біз таңқурай, малина бәрін пайдалануға болады. Одан кейін зығырдың тұқымы қажет болады. Ең маңыздысы жаңа клейковинасынан айырылған бидай ұны, сонымен тұз. Осы құрамдар арқылы сүт өнімін жасаймыз. Ұнтақталған таңқурайды, сүзбені, бидай ұнын, тұз, стевия ұнтағын белгілі мөлшерде салып, бәрін бірге араластырамыз. Сосын құрт секілді дөңгелектейміз. Міне денсаулыққа пайдалы тағам дайын болды. Ғалымдардың ендігі мақсаты стевияны өз елімізде өсіру. Оңтүстік Қазақстан өңіріне бейімделген стевияның жаңа линиялары мен жаңа сорттарын алуды көздеп отырмыз. Сондай-ақ содан жиналған өнімдерді шикізат ретінде тағам өндірісіне пайдалануды көздеп отырмыз. Стевия өсімдігінің құрамындағы тәтті зат дитерпенді гликозиттер деп аталынады. Жалпы д глюкозасынан тұрады. Қанттан сонша есе тәтті бола отырып, организмге қант түспейтін себебі бұндағы глюкоза дитерпен дегенмен байланысқан, соның екі ортасын жетін адамдарда, жануарларда фермент жоқ. Сондықтан да ол тәттілігімізді біздің қанағаттандырады, метаболизмге қатыспай сол бойы шығып кетеді. Стевия өсімдігінен дайындалған өнімдер қант диабетімен қатар аллергия, тіс шегі, бүйрек, бауыр ауруларын емдеу үшін қолдануға тиімді. Оның ұнтағын күнделікті тағамға, шайға, сүт өнімдеріне қосуға да болады. Ең бастысы денсаулыққа зиян тағамдардан бас тартып, тек пайдалы азық-түліктерді тұтыну керек, дейді ғалымдар.